Еңбекші ауданының тұрғындары әкімдермен бірге жаңа жыл мерекесін тойлады. Яғни аталмыш аудан халқы орталық алаңға бас қосып, мерекелік бағдарламаларға қатысты. Бұл ретте Еңбекші ауданын басқаратын Досбол Есілбек тұрғындарды мерекемен құттықтап, ауданның биылғы жеткен жетістіктеріне тоқталды. Еңбекші ауданының орталық алаңында жаңа жыл мерекесінің шырайын келтіріп, айшықтай түсетін шырша шамын жағу рәсімі өтті. Аталған шарада аудан әкімі Досбол Есілбек қатысып, аудан көлемінде жыл бойы атқарылған жұмыстарға тоқталып, тұрғындарды келе жатқан жаңа жыл мерекесімен құттықтады. Жыл қорытындысымен айтатын болсақ, ауданымызда саябақтар ашылып жатыр, одақта әлеуметтік салалар ашылып жатыр, мектептер өзі Елтайда елді мекенінде, сонымен қатар денсаулық саласында да өзінің жаңадан ғимараттары өзінің ашылып, тұрғындардың пайдалануына беріліп жатыр. Бюджеттің өзі 2017-мен салыстырған кезде 4-7 есеге артық бюджет өзі әлеуметтік салаға бөлініп отыр қазіргі таңда. Енді жыл қорытындысымен келетін болсақ, мына халық қатысатын бюджет жобасы аясында қазіргі таңда көпқабатты тұрғын үйлердің 79 үйдің ауласы абаттандырып, тұрғындардың пайдалануына беріліп жатыр. Бұл да халық қатысатын бюджет жобасы аясы. Бұл президентіміздің жобасы. Бұл халықтың қазір өздерінің қажетті ұсыныстарын бәрі осы халық қатысатын бюджет арқылы қазір іске асырылды. Енді бұл жұмыстарда инфраструктураға келетін болсақ, өзіміз 5 жылдық даму жоспарымыз бар. Қала әкімінің тікелей тапсырмасына байланысты өз жоспар бекіткенбіз. Сол жоспарға сәйкес биылға 2022-ге қойған ауыз су болсын, электр жарығы болсын, тағы кәріз жүйесі болатын болса, біз кестеге сәйкес жұмыстар атқарылуда. Нақты айтатын болсақ, қазақстанда жекеменшіктегі электр бағаналардың бәрі толық ауысты біздің аудан бойынша. Қазір енді оңтүстік жарықтың балансындағы электр бағаналары бар, оларды ауыстыру жұмыстары біздің жаңа даму жоспарымызға сәйкес жұмыстар атқарудамыз. Енді көрсеткіштердің бәрін көргенде, жыл қорытындысымен біз енді жыл қорытындысы 90 мәрте тұрғындардың алдында есеп бердік, әр елді мекенге бардық, әр көшеге, аулаға барып есепте бердік, үлкенде тойхананың ішінде де беріп жатырмыз, 500-600 адамға да. Сол жерде әр атқарып жатқан жұмыстарымызды көрсетіп бердік. Қай жерде қашан атқарылады, қандай жұмыс істелу керек болашақта. Енді алдағы уақытта да сол өзіміздің даму жоспарымызға сәйкес жұмыстарды атқаратын боламыз. Енді осы сіздерді пайдалана отырып, Шымкент қаласының тұрғындарын, аудан тұрғындарын келіп жатқан жаңа 2023 жылы жаңа жылымен шын жүректен құттықтаймын. Жаңа жылда тек шаңырақтарыңызға шаттық тілеймін, отбасыларыңызға амандық, денеңізге саулық тілеймін. Жаңа жыл құтты болсын. Аяз ата мен ақшақарды ортаға алып, ән шырқап би билеген ертегі кейіпкерлері жиналғандарға көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Қала тұрғындары мен қонақтары өнерпаздардың өнерін тамашалап, мерекелік күйімен бөлісті. Әкім шыршасы керемет өтіп жатыр. Мына 2023 жыл Шымкент қаласы барша қазақстандықтарға тек қана өзінің жақсылығын ала келсін, жақсы жыл болсын. Өткен жылда жақсы жыл болды, келер қоян жылы керемет жақсы жыл болады деп деген сенімдеміз. Иә, жол, асфальт барлығына, көшелердің бәрі жарықтандырылған, тротуар бар, мектептер бар. Түнгі жарығымыз бар, жылдан жылға тұрмысымыз керемет болып келе жатыр, рахмет. Елімізде тыныштық болсын, жұртымыз тыныш, еліміз аман болсын. Бұл кеште өнерін ортаға салған бүлдіршіндерге сыйлықтар да үлестірілді. Салтанат Рүстембек, Ағабек Қазанбай, Айға қоғамдық телеарнасы.